Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Hazır kizdegi Müslüman bağırlarının arasında öte katta bilin alıp kele jatkan ruhani bir dertlerinin biri tıl apatı. Sonun içindegi en ülken dert gaybat bolıp kele jatır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir kişi meşitte sorap da, "Va Resulallah, siz bana gaybat deyip aittiniz, onun jamandığını tüsündürdünüz. Eğer bir kişi de bir ayıp bolatın bolsa, men sol ayıptı anık bar ekenin aytsam, kalay bolat?" depti. Sonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytıptı, "Eğer ol ayıp bar bolatın bolsa, jene onu әлгі адам ұнатпаса, сол айтқаныңызды, сол ғайбат болады. Ал егер ол айып жоқ болатын болса, онда ол тұхмат, яғни жала болады" депті. Екеуінің арасы екі нәрсе. Көп адамдар ойлайды, мен бір екінші адамды айыбын көріп қойсам, оны айтсам несі кетті, ол бар нәрсе ғой дейді. Кейбіреулер оны қызығумен айтады, кейбіреулер қызғанумен айтады. Peygamberimiz iki jağdaydı da koldağın emes. Bul bağırlar Müslümanın ülken koğamında Peygamberimizin salıp ketken medresesi. Osu medrese Peygamberimizin mektebinde birinci orında Peygamberimiz aytkan, Müslüman adamının içindegi en jaqsılığı ol özge adamdağı, yani özünün jumısı, özünün isi bolmağan närsege араласпағандығы дейді. Өзінің қай жерде өзіне қатысты іс болмаса, сол жерге араласпағаны жақсы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзге адамдардың айыбын көрген кезде құлағы керең, көзі соқыр болады екен дейді. Яғни жанындағы бауырларының айыбын көрген емес ол. Егер сіз айыпсыз дос іздесеңіз, доссыз қаласыз. Бұл дүниеде ешбір пенде жоқ, жаңылмайтын, күнә жасамайтын, қателеспейтін. Барлық адам қателеседі. Оны пайғамбарымыз айтып кетті. Адам баласының барлығы қателеседі. Және оның ішіндегі ең жақсысы тәубешілі дейді. Қазақта да сөз бар. Адасқанның айыбы жоқ, үйірін тауып қосылса дейді. Қанша адассаңыз да, сол бауырыңызды қайта тура жолға тартуға әрекет жасаңыз. Бір бауырыңызда бір айып көрсеңіз, оны жасыруға тырысыңыз. Өйткені бауырлар біз бір қоғамбыз. Бір жүрек, бір неше денеміз. Ислам осындайдан тұрады. Құран-ы Кәрімде айтады. Алла Тағала мұсылмандарды бір қабырға сияқты қаланып тұрғанын жақсы көреді дейді. Яғни қабырға қалай қаланады? Екі кірпіш бір-біріне бос жері қатар келіп тұрмайды. Бәлки бір кірпіштің бос жерін үстіндегі кірпіш жауып келеді. Сонда қабырға бекем болады. Ал бірақ егер әр кірпіш өз қатарымен жеке-жеке тұратын болса, ол қабырға дереу құлайды. Және оның қаншалықты қалыңдығына қаралмайды. Бәлкі ол қабырға сол жерде босайды. Ал егер кірпіш қанша бос болса да, бір-біріне байлануы, бір-біріне қаланған кездегі мықтылығы дұрыс болса, ол қабырға бекем болады. Бір үлкен ұстаз дүние салып жатыр екен. Сонда жанында бір шәкірті, өте жанында көп жүрген шәкірті жылап отыр дейді. Не болды десе, сіз өте қатты қал үстінде тұрсыз. Енді сіз кетіп қалсаңыз, мына жамағат не болады екен, мынау ел не болады екен деп қайғырып жылап отырым депті. Сонда әлгі ұстаздың айтқаны ғой. Іштеріңдегі ең әлсізді болса да бастық етіңдер, және жанына бірігіңдер. Сонда ол кісі қуатты болады депті. Бауырлар, біздің қуатымыз бірлікте болады. Біздің бір-бірімізге иығымызды нық қойғанымызда болады. Пайғамбарымыз соғысқа шығардан бұрын да әрдайым сапқа тұрғызады екен. Ол сап бұзылып кетеді.
соғыста. Бірақ содан бұрын да бәрібір бір саптап тұрғызып ала деген. Намаздың өзінде де сондай. Намаздың басында имам пайғамбарымыздан қалған өнеге бойынша саптарыңызды тегістеңіздер. Бір қатар боп тұрыңыздар. Иықтарыңыз бір-біріне тиіп тұрсын деп айтып кетеді. Бірақ намаз барысында әркімнің иығы әртүрлі. Біреу биік, біреу жоғары. Және біреу тездеу қимылдайды, біреу кейіндеу қимылдайды. Осылайша сап аздап бұзылып кетеді намаз барысында. Дегенмен ол намаздың ортасындағы нәрседе емес сап. Саптың түзу болғандығы намаздың басынан басталу керек. Және ең бірінші басталуынан пайғамбарда сол үшін айтылған бір сөз бар. Алла Тағала қисық саптарға назар салмайды дейді. Сол сияқты біздің қоғамда да егер сабымыз қисайып, немесе арамызда сапты бұзушылар бұзылып тұрса, біздің біріккенімізге Алла Тағала назар салмайды ғой. Осы сабымызды бұзып тұрған дерттердің үлкені ол ғайбат болады. Ғайбат дегеніміз бұл екінші бір бауырыңыздың айыбын басқа бір адамға айту, жеткізу. Ал енді сөз тасу ол бөлек мәселе. Ғайбат сөз тасу емес. Ғайбат бәлки бір адамның көрген айыбын екінші бір адамға әшкерелеп ашып беру. Қараңыз, бір шайыр ақын кісі айтыпты. Адам баласы бір қызық қып жаратылған пенде ғой. Адамның күнәлерінің иісі болмайды. Егер иісі болғанда еді, жер бетінде ең сасық зат ол адам болатын еді ғой депті. Барлық адамда күнә бар. Барлық адамда айып бар. Егер бір-біріміздің айыбымызды көріп, қандай да болса да соны түзетейік деп, жақсылыққа қарай ниет қылмасақ, бәлки сол айыбын түзетіп жатырым деген мақсатпенен әркімге айта берсек, бұл түзелмейді. Имам Шафии рахматуллаһи алейхи айтады: егер бір адамның айыбын көрсең, ол айыбын жасырып айт. Себебі көпшіліктің алдында бір адамға насихаттау, ол насихат емес, оны айыптау болады дейді. Яғни көпшіліктің алдында тұрып алып, ей пәленше, сен мына жерде мынадай жасадың деп айтсаңыз, сіздікі насихат болмайды екен. Бәлки сіздікі осы көпшіліктің алдында әлгі кісіні масқаралау болады екен. Ол кісіні жеке шығарып, сол кісіні айыбын айтасыз. Егер оған шамаңыз жетпейді, не сіз ол кісіге олай деп түсіндіре алмасаңыз, сол кісіге жақындау, соған жеткізетін, соны түзете алатын адамды табасыз. Сонан соң барып айтасыз. Және тағы да сондай бір нәрсе бар. Бір жас жігіт мешітке кірсе, жасы үлкен қария кісі дәрет алып жатыр екен. Дәретінде қате бар екен, кемшілігі бар екен. Әлгі жігіт енді үлкен кісі ғой, ол кісіге барып, көке, жәке, мына дәретіңіз қате болды десе, не дейтін еді ол кісі? Бәлки бірден тоқтай салып, қарияның жанына келіп, ассалому алейкум, көке, мен сізге дәрет алайыншы, сіз менің айыбымды, менің қателігімді көрсетіп беріп тұрсаңыз, мен алдыңызда бір дәрет алып көрсетейін дейді. Сөйтіп сол жерде тұра қалып, міне пайғамбарымыз былай істеген, міне былай істеген деп, әрбір қимылының бәрін жекелеп тоқтатып дәрет алып кетеді. Дәрет алып болған соң қарияға қараса, қария кісі басын шайқап отырып, балам, сенің алған дәретің дұрыс, менің алған дәретім дұрыс емес деген екен. Яғни өзге адамға айыбын жұмсақ түрде, әсем түрде көрсете білу керек. Онсыз біз қоғам болып бірге алмаймыз. Онсыз біз пайғамбарымыздың салып кеткен сара жолынан ере алмаймыз. Ғайбат деген бұл зияндығы көп нәрсе. Мына дүниеде достықты, ағайындықты, бірлікті бұзатын зат. Ал арғы дүниеде Алла Тағала оның айыптарын сонша айыптайды. Пайғамбарымыз айтады: мен Миражда болдым. Сол кезде Алла Тағала маған қиямет күнін және дозақ пен жәннатты көрсетті. Сол қияметте кейбір адамдар тілдері ұзын болып, бірнеше метрлеп артында сүйретіліп жүреді. Адамдар тығыздығынан
Саптын көпшіліктін тығыздығынан ол кісінің тілін мұжып соның үстінен жүреді. Дегенде бір кісі тұрып, «Я Расулалла, қандай ауыр нәрсе, бұл кім деген екен?» Сонда тіліне сақ болмаған адамдар депті. Тілде сүйек жоқ деп, әркімнің айыбын айтып, тілде сүйек жоқ деп, әркімге керек емес нәрселерді айту ауыр нәрсе. Сол тілдің зардаптарының ең үлкені, ең ауыр үлкені ол ғайбат болады. Құран-ы Кәрімде ғайбатты Алла Тағала екінші бір бауырыңыздың тіріде етін жеумен теңестіреді. Сөйтіп жеркендіңдер ғой деп Алла Тағала бұл істің өте ауыр екендігін айтады. Яғни екінші бір адамның етін жеу қандай болады? Дәл сондай ауырлықта бір адамның сыртынан сөз сөйлеуде осындай екен. Міне оразаланып келе жатыр. Сол оразаның ішінде ғайбат ауыр болады. Кейбір ғалымдар, кейбір тақуа кісілер ораза айында ғайбат айтқан адамның оразасы ашылып кетуі мүмкін деген сөздерді айтқан. Бұл үлкен нәрсе емес пе? Екі дүниенің жақсылығын алып келмейтін, Алланың алдында жүзіңізді көтеріп тұра алмайтын осы бір дерттен айығымыз сіз бенен біздің мойнымыздағы міндет болса керек. Иә, шайтан да жүрегіңізге көп нәрсе салады. Адамбыз ғой, пендеміз. Біреуді жақсы көреміз, біреуді ұнатпаймыз. Ұнатпаған адамның айыбын көріп қалсақ, жүрегіңізге бір қуаныш келгендей, соны айтқыңыз келетін сияқты болады. Бірақ білесіз бе, өмір күрестен тұрады. Сол жүрегіңіздегі сезіммен күресіп, сол тіліңізді тыйғаныңыз үшін сіз сауап аласыз. Ғайбат айтқан қаншалықты күнә болса, ғайбаттың орны келген кезде содан қашып, содан тіліңізді тыйған соншалықты сауап болады. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайка.